Таза Қазақстан акциясы тоқтамайды. Бүгін қаланың 5 бірдей ауданда санитарлық тазалық шарасы ұйымдастырылды. Жаңа оқу жылы қарсаңында Шымсити шағын аудандағы мектеп маңы қоқыстан тазартылды. Шымкент ситилектер таң ата тазалық жұмысына кірісіп кетті. Өйткені жақын күндері шағын аудандағы жалғыз мемлекеттік мектептің маңында қызу тіршілік басталады. Балаларымыз білім нысанына барғанда жайлы болсын деген тұрғындар сенбілікке белсене атсалысты. Оқу жылы басталып жатыр, Құдай қаласа. Осы мынау әкімшілік болып, ел болып, жұрт болып, мынау 1-ші 42-ке мына мектебіміздің ашылуына байланысты, оқу жылының басталуына байланысты тазалық жұмыстары жүріп жатыр. Әкімшілікке мың алғыс. Шөптердің бәрі орылып, тазалық жұмыстары жүруде қазіргі уақытта. Көршілер болып та барлығымыз атсалысып жатырмыз. Таза Қазақстан акциясы аясындағы жиынға зиялы қауым өкілдері де қатысты. Қоғамдық кеңес мүшелері тұрғындар арасында экологиялық мәдениетті насихаттай отырып, республикалық жобаның өңірлерде атқарылуын бақылайды. Осы Шымсити-ге көшіп келген әрбір тұрғынға айтамын, кешкісін бір жарты сағат уақыт тауып, әулінге ұрпағыңды еріп шығып, соған тазалықты үйретсейші, сонда өзің де ләззаттанасың, балаң еңбекке баулынады. Мемлекет басшысының Таза Қазақстан акциясы жалғасады. Бұл бір күндік мәселе емес, сондықтан қоғамдық бақылау қоғамдық кеңеске тапсырылғандықтан қоғамдық кеңестің мүшелері атсалысып жатыр. Біз осы жерге бірнеше күн еңгеп қараймыз. Бұл бір күндік акция бітіп қалды ма, жоқ, ертең күні қайтып шашылып жата ма, болатын болса қайтып шақыртамыз. Сондықтан қоғамдық бақылау ол қажет. Тазалық жұмысына тұрғындардан бөлек Абай ауданына бекітілген мекеменің мамандары үлес қосты. Жалпы 150-ден аса адам жол жиектерін тазалап, мектеп пен көпқабатты үй аумағындағы қураған шөпті орды. Жиналған қоқысты 6 техникаға артып, арнайы алаңға төкті. Өзіміздің коммуналдық Абай коммуналдық мекемесі, Кастрой Капитал деген бізде мекемеміз бар, сол тазалап жатыр, жәрдем беріп жатыр. Сонымен қатар бізде осы Абай ауданына бекітілген өзі 3 басқарма бар тазалыққа акция аясында жүретін. Дін істер басқармасы, мамандырылған база және осы Айкөмек деген бізде ахуалдық орталық бар. Сол мекеменің мамандары келіп бізге жәрдем беріп отыр. Республикалық экологиялық акция президент пәрменімен сәуірде басталып, бүгінде 6-шы айға жалғасып жатыр. Осы жарты жыл ішінде Абай ауданына қарасты шағын аудандар мен елді мекендердің барлығында сенбілік жұмыстары жүргізілген, әлі де жалғасын табады. Күнту Арынбек, Рулан Рүстемов, Ербол Махашев, жаңалықтар.